Нәпсі тәрбиесі жалпы біздің дінімізде өте үлкен маңызды рөлді атқарады. Біздің дініміз қарап отыратын болсақ, жалпы үш нәрседен тұрады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Жибрил алейхиссалам келіп, үш сұрақ қойды. Иман не, ислам не, ихсан не деді. Осы үш сұрақты қойып, тағы да басқа да қосымша сұрақтар қойып шығып кеткеннен кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларға қарап, бұл Жибрил, Жибрил періште еді. Атакум юаллимукум динакум, сендерге діндеріңді үйрету үшін келді деді. Яғни біздің дініміз жалпы үш нәрседен тұрады. Бұның бірі иман, яғни неге сену керек, қандай сенімде болуымыз қажет. Иманның шарттары бар. Одан кейін ислам. Ислам бұл яғни сыртқы бағыну, бойысыну, амал ету. Және одан кейін үшіншісі ихсан. Ихсан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, Алла Тағаланы көріп тұрғандай құлшылық жасауың. Алла Тағаланы көріп тұрмаған болсаң, онда Алла Тағала мені көріп тұр деген деңгейде құлшылық жасауың деді. Енді бізде жалпы иманға байланысты ақида білім пайда болды, исламға байланысты фиқ білімі пайда болды, ихсанға байланысты тәзкият нәфс, нәфсін тәрбиелеу, немесе оны тасауф деп те атап жатамыз, немесе оны ихсан білімі деп те атап жатады. Сондай білім пайда болды, ол адамның ішкі жан дүниесін тәрбиелеумен айналысатын білім. Жалпы біздің сыртқы құлшылықтарымыз пайда бермейді, егер ішкі құлшылықтар орындалмаса. Ішкі құлшылықтар бар, ол жүректің құлшылықтары. Және ішкі күнәлер бар, ол жүректің күнәлері. Біз сол ішкі күнәлерден арылуымыз қажет. Алла Тағала Құран Кәрімде وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ, күнәнің сыртқысын да ішкісін де тастаңдар деді. Ішкі күнәлер бұл жүректің күнәсі. Менмендік, тәкаппарлық, көре алмау, сараңдық, ашулану, бұның барлығы жүректің дерттері болып табылады. Біз сол дерттерден арылуымыз қажет. Жүрегіміз сау саламат жүрек болуы қажет. Сол кезде біздің сыртқы амалдарымыз пайда береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде адамның денесінде бір кесек ет бар, сол түзелсе дене түзеледі деді. Егер ол бұзылса, дене бұзылады, ол жүрек деді. Яғни адамның жүрегі бұл ең маңызды, ең бірінші Алланың назары түсетін адамдағы ағза болып табылады. Құран Кәрімде тағы да Алла Тағала айтады: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Қиямет күні мал мүлік бала шаға пайда бермейді. Кім сәлим жүрекпен, яғни сау жүрекпен келетін болса деді. Сау жүрек бұл жерде әлгі шүкіршілікке толы болған, разылыққа толы болған, Алланың тағдырына деген разылыққа, жалпы мұсылмандарға жақсылықты ойлаған, қанағатты жүрек. Яғни осы жүрек пайда береді. Және әлгіндей жүректің күнәлерінен біз арылуымыз қажет. Сол үшін де нәпсі тәрбиесі дегеніміз бұл адамның ішкі жан дүниесімен айналысу. Ішкі жан дүниесімен айналысу. Алланы бақылап тұрған адамға сезінуді үйрету, әрдайым Алланы есте ұстауды үйрету, осының барлығы нәпсін тәрбиелеу білімінде қарастырылады. Және ғалымдарымыз айтады, иман мен исламды байланыстыратын осы ихсан білімі дейді, нәпсін тәрбиелеу білімі. Себебі мысалы бізде жалпы иман бар. Көп адамдар иманның шарттарын біледі. Аллаға сенесің бе десең, сенеді. Періштелерге сенеді, қиямет күніне сенеді, өлімнен кейін жаңа өмірдің бар екендігіне сенеді. Және сонымен бір қатар намаздың парыз екенін білесің бе десең, біледі. Арақтың арам екендігін білесің бе десең, біледі. Неге енді бірақ соның сенімімен исламы байланыса алмай жатыр? Себебі ода ихсан білімі жоқ. Яғни оның нәпсісі тәрбиеленбеген, ол әлі Алланың ұлықтығын сезіне алмай жүрген, Алланың бақылап тұрғанын толық сезіне алмаған адам. Ал бұл иман мен исламды байланыстыратын осы ихсан білімі, яғни нәпсіні тәрбиелеу білімі болып табылады. Сол үшін де кімде кім ішкі жан дүниесін тазаламаса, оның сыртқы құлшылықтары пайда бермейді.